Біреу 3 теңге. Таңдаса өзің. Мына иіс ұрып тұр ғой. Дәмі де зор көке бұның. Ауызымыз ашық болса кесілген тұр ғой. Денемесең маған. 1000 теңгеге бір төртеуін берсең. Қандай біреуін қосамын бірақ анда? Ой, болмай ішлеп алмады. Мен де сатып алдым бірақ анда шынымен мынандайын да ақшаға сатып алдым. Дұрыс қой, білеміз ғой, қайтып сатып алатынын. Бірінші өзің білесің өзің қандай боларын. Килограммда 350 бар. Мына біреуі қанша екен? Біреу 3 теңге, екеу алса 5 теңге беремін. Екеуі 5 теңге. 1000 теңге, 1000 теңге төртеуін бер, дәу-дәу. Ондай болмайды бірақ. Біреу 3 теңге болады, екеу алсаң 5 теңге, екеу алыңыз. Ішінде екеуін алсаң 5 теңге, бәрі екі дәуін алады по-любому. Төртеу мыңға бересің, 5 десін дедім. Біреу, екеу, үшеу, төртеу, бесеу, алтау, екеу, сегіз, тоғыз, 10 болды. 10 болды ма? Жоқ. Үшеу, төртеу, бесеу.